Қайырлы күн оқушылар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз химияға кіріспе тақырыбын және де валенттілік деген ұғыммен таныс боламыз. Ең алдымен мен өзімді таныстырып өтсем, менің есімім Алсу, химия пәнінің мұғалімімін. Бакалавр дәрежесін Абай атындағы Қазақ ұлттық университетінде қызыл дипломмен аяқтаған болатынмын, ал қазіргі таңда магистр дәрежесін Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінде оқып жатырмын. Химиядан ОБТ саласы бойынша 4 жылдық тәжірибем бар. Осы уақытқа дейін 2000-нан астам оқушыны дайындадым және де өте жоғары нәтижелер шығарған болатынмын. Менің басты мақсатым химияның қалай жеңіл екендігін, оны қалай оңай түсінуге болатынын сіздерге дәлелдеу. Яғни химия өте оңай пән. Енді кеттік біз сабағымызды бастайық. Ең алдымен химия дегеніміз не? Химия заттар мен олардың қасиеттері, заттардың бір-біріне айналуы және де осы айналумен қабаттаса жүретін құбылыстар қарастыратын боламыз. Соған байланысты құбылыстар екіге бөліп жіктейміз. Ол бізде физикалық құбылыстар, ал екінші ол химиялық құбылыстар. Физикалық құбылыстар мен химиялық құбылыстар міндетті түрде ОБТ-та келеді. Біз олардың анықтамасын жатқа білуіміз керек. Физикалық құбылыс деп отырғанымыз дененің пішіні, агрегаттық күйі өзгеріске ұшырайды, бірақ оның құрамы өзгермейді. Мысалы, бізде судың агрегаттық күйлерін қарасаңыздар болады. Ол сұйық күйінде берілген және де қатты күйінде беріліп тұр, мұз күйінде, бірақ оның құрамы өзгерген жоқ. Дәл сол су күйінде сақталып тұр, иә. Келесі екінші мысалға қарайтын болсақ, бізде қорғасын берілген. Қорғасынды біз балқытатын болсақ, міне балқып тұр ғой. Оның құрамы өзгеріп басқа затқа айналған жоқ. Көріңіздер ғой, иә. Келесі бізде бор. Бор қатты күйінде де бор болады, ұнтақ күйінде де бор болады. Тек қана бұл жерде ұнтақ және де қатты болып, агрегаттық күйі ғана өзгеріске ұшырап тұр. Міне осыны қарастырамыз. Ал химиялық құбылыстың басты айырмашылығы, бастапқы заттың құрамы өзгеріп, бізде жаңа заттар түзіледі. Ол қалай? Мысалы, біз көмірді жағатын болсақ, ол жанады, жану нәтижесінде бізде күл бөлініп шығады. Басқа зат қой. Ал химиялық құбылыстарға біз ағаштың жануы, жапырақтың шіріуі, сүттің ашуы, темірдің тат басуы, күмістің қараюын қарастыратын боламыз. Бұл көбінесе ОБТ-та көп жауапты сұрақтарда өте көп келеді, сондықтан бұны жаттап алыңыздар. Енді келесі заттардың бізде 3 агрегаттық күйі болады. Олар бізде сұйық күйде де болады, қатты күйде де болады, газ күйде де болады. Мысал ретінде біз жаңа суды мысалға келтірдік қой. Судың сұйық күйі болады, одан кейін ол бізде қатты күй, яғни мұз күйінде болады, және де газ күйінде болады. Газ болып ұшып кетеді бұл күйінде. Кетті. Келесі енді біз атом және де молекула деген ұғыммен таныс боламыз. Бұл химия терминдерінің ең маңыздысы болып табылады. Атом деп отырғанымыз заттың химиялық бөлінбейтін ұсақ бөлшектері болып табылады. Мысалы, біз білеміз, барлығымыз судың формуласы H2O ғой. Осы жерде қайсысы атом, қайсысы молекула екенін анықтап алайық. Бұл жерде мына жерде сутек пен оттек бар, бізде екі атом бар екен, біреу сутек, екінші оттек. Ал біз осы формуланы жалпы қарастыратын болсақ, бұл бізде молекула болып қарастырады. Яғни H2O бұл молекула. Ал молекуланың анықтамасы заттардың қасиеттері мен құрамын сақтайтын ұсақ бөлшектер бізде молекула деп аталады. Енді кеттік біз периодты жүйеге. Бізде Менделеев кестесі бойынша 118 элемент бар. Біз әрбір элементтің валенттілігін анықтай алуымыз керек. Оны анықтаудың ең оңай жолы біз периодты жүйеге қараймыз. Осы жерде топ номерлері бар. Мына жақта бізде бірінші топ орналасқан, одан кейін екінші және де үшінші топтар орналасқан, яғни топ номеріне байланысты біз элементтің валенттілігін анықтай аламыз. Яғни бірінші топта орналасқан элементтер, яғни мына жерде сутек, литий, натрий, калий кете береді. Осылар бір валенттілікті көрсетеді. Осыны жаттап алыңыздар. Ал екінші топта орналасқан элементтер бізде 2 валенттілікті көрсетеді, ал үшінші топта орналасқан элементтер бізде 3 валенттілікті көрсетеді. Біз топ номеріне байланысты қазір элементтердің валенттілігі тең деп қарастыра берейік. Қай топта орналасады, валенттілігі сондай деп қарастыра тұрайық, себебі басына түсініп алу үшін. Енді мынаны жаттайық. Бізде оттегі всегда 2 валенттілікті көрсетеді, ал сутегі бізде всегда 1 валенттілікті көрсетеді. Міне осы арқылы біз валенттіліктерді анықтаймыз. Мысалы, H2 оның формуласы қайдан шықты? Біз жаңа айтқанымыздай, оттек тұрақты 2 валенттілікті көрсетеді, ал сутегі бізде 1 валенттілікті көрсетеді. Қараймыз. 1 мен 2 қандай санға қысқарады? Екеуі қысқармайды, сондықтан екеуін қарама-қарсы бағытта жазамыз. Мына оттектің жоғары жағындағы 2, мына сутектің индексіне түседі. Индекс деп отырған мынандай кішкентай санды айтамыз оқушылар. Ал сутектің жоғары жағындағы 1-ді біз оттектің алдына 1 деп жазбасақ та болады. 1 жазылмайды өйткені. Келесі, SO3-тің формуласы ол қайдан шықты? Тағы да Менделеев кестесіне барамыз. Бізде күкірт деген элемент қай топта орналасқан? Күкірт міне бізде 6-шы топта орналасқан, мына жақта тұр, көріңіздер ғой, онда бізде күкірттің валенттілігі 6 деген сөз. Сондықтан мен жоғары жағына күкірт 6 валентті деп жазып қоямын. Ал оттек тұрақты 2 валенттілікті көрсетеді. Енді ойланыңыздар, 6 мен 2 бізде қандай санға қысқарады? Екеуі де 2 деген санға қысқарады ғой. 6-ны 2-ге бөлетін болсақ
болсақ 3 болады. 2-ні 2-ге бөлетін болсақ 1 болады. 1 мына күкірттің астына жазылу керек, бірақ 1 жазылмайды, 1-де жазбасақ болады. Ал күкірттің жоғары жағындағы 3 ол бізде оттектің индексіне келіп түседі. Келесі бізде натрий оксиді берілген. Оттекті жақсы білеміз. Оттек тұрақты эквиваленттілікті көрсетеді. Ал натрийді Менделеев кестесіне барамыз. Менделеев кестесі міне бірінші тобында бізде натрий орналасқан екен. Онда натрийдің валенттілігі 1 деген сөз. Міне формула дайын. Бұл бізде мына оттектің екісі натрийдің индексіне түсіп тұр. Ал натрийдің бірін біз оттекке жазбасақ та болады. Келесі бізде формула барий оксиді берілген екен. Барий деген элемент міне бізде екінші топта орналасқан. Сондықтан оның валенттілігі 2. Сондықтан мен жоғары жағына 2 деп жазып қоямын. Ал оттегіміз тұрақты эквиваленттілікті көрсетеді. Енді ойланамыз, 2 мен 2 қандай санға қысқарады? Әрине екеуде 2 деген санға қысқарады. 2-ні 2-ге бөлеміз 1 болады. Мына жақта да 2-ні 2-ге бөлсеңіздер 1 болады. 1 жазылмағандықтан бізде барий оксиді деген формула өзі қалып қояды. Келесі көмірқышқыл газы, яғни СО2 берілген. Тағы да анықтаймыз. Периодты жүйе бойынша көміртек деген элемент міне бізде 4-ші топта орналасқан екен. Онда оның валенттілігі 4 деген сөз. Сондықтан мен жоғары жағына 4 деп жазып қоямын. Ал оттегі деген элементіміз ол эквивалентті. Енді ойланыңыздар. 4 пен 2 қандай санға қысқарады? 2 деген санға қысқарады. 4-ті 2-ге бөлетін болсақ 2 болады. 2-ні 2-ге бөлетін болсақ 1 болады. 1-ді мына көміртектің индексіне жазбасақ та болады. Бірақ көміртектің жоғары жағында 2, мына оттектің астына келіп түседі индекс ретінде. Келесі біз формула алюминий оксидін анықтаймыз. Алюминий деген элемент мінекей бізде 3-ші топта орналасқан. Онда бізде алюминийдің валенттілігі 3 деген сөз. Сондықтан мен алюминийдің жоғары жағына 3 деп жазып қоямын. Ал оттегіміз тұрақты эквивалентті. Бізде 2 мен 3 тақсан мен жұпсан болғандықтан екеуі қысқармайды. Сондықтан мен екеуін қарама-қарсы бағытта жаза саламын. Міне 2-ні алюминийдің индексіне жазамын, ал алюминийдің 3-і мына оттектің алдына алып барып жазып қоямын. Келесі бізде СО2 берілген оқушылар. Бізде мынаны қараңыздар. Бастапқыда бізде СО3 еді, мына бірінші формулада. Ал екінші формулаға қарайтын болсаңыздар, бұл жерде СО2 берілген. Енді сіздерге мынаны үйретіп өтейін. Бізде бірінші, екінші, үшінші топта орналасқан элементтер тұрақты валенттіліктер көрсетеді. Және де бұл жерде ескеретін жайт, бізде сутек всегда 1 валентті, оттек всегда 2 валентті деп айтқан болатынмын, бірақ басқа топтың элементтері бізде ауыспалы валенттіліктер көрсете алады. Мысалы, мыс деген элемент ол 1 валенттілікте де, 2 валенттілікте де көрсете алады. Сондықтан оның формуласын қарасаңыздар беріліп тұр. Келесі, 2 валенттілікті де, 3 валенттіліктерде көрсете алатын элементтер бар. Темір, кобальт, никель деген элементтер. Яғни осы 2 валенттілікті де көрсетеді. Келесі 2 мен 4 валенттілікті көрсететін элементтер бар. Ол көміртек, қорғасын және де қалайы деген элементтер. Мына жақта олардың формуласы берілген. Бұны біз жаттап алуымыз керек. Келесі 3 пен 5 валенттілікті көрсететін элемент ол бізде фосфор деген элемент. Оның валенттіліктері міне P2O3, P2O біз. Осы мысалын көрейік. Мысалы міне ПО деп жазып қоямыз. Бірінші мына жақта тағы да ПО деп жазып қоямын. Фосфордың 2 валенттісі бар екен, біреу 3 валентті болады екен, ал екінші бізде 5 валентті болады екен. Олардың индекстері қалай болады? Оттек тұрақты 2 валентті. Міне 2-ні жазып қоямын. Енді ойланыңыздар, 2 мен 3 қысқармайды, сондықтан екеуі қарама-қарсы бағытта жазылады. Сондықтан мына оттектің 2-сін мен фосфордың астына жазамын, ал фосфордың 3-ін мына оттектің астына индекс ретінде жазатын боламын. Келесі екінші формула, фосфорымыз 5 валентті, ал оттегіміз бізде 2 валентті. 5 пен 2 қысқармайды, онда бұны да біз қарама-қарсы бағытта жазамыз. Яғни P2O5 деген формула шығады. Сондықтан мына жақта екеуінің формуласы осылай болады. Келесі бізде 2 валенттілікті де көрсете алады, 3-ті де көрсете алады, және де 6 валенттілікті көрсете алатын ол бізде хром деген элемент. Міне хром О, хром 2O3 және де хром О3 деген валенттіліктері бар оқушылар. Келесі 2-ні, 4-ті және де 6 валенттілікті көрсете алатын ол бізде күкірттің валенттіліктері болады екен оқушылар. Сіздер ойлауларыңыз мүмкін, біз оның ауыспалы валенттілік екенін, тұрақты валенттілік екенін қайдан анықтаймыз деп. Сіздер оқушылар, мына жерде ауыспалы валенттіліктер жаттап алсаңыздар болды. Ұбыттың өзінде айтылады, темірдің 3 валентті оксиді, темірдің 2 валентті оксиді деп сіздерге беріліп қояды. Тек қана біз жаттауымыз керек. Тұрақты валенттіліктер білетін болсаңыздар, ауыспалы есептің өзінде айтылып тұрады. Біз жатқа білуіміз керек. Яғни бірінші, екінші, үшінші топта орналасқан элементтердің тұрақты валенттіліктері топ номеріне сәйкес болады. Міне осылай оқушылар. Енді мына жерде бізде валенттіліктері берілмеген екен, біз осыны өзіміз анықтауымыз керек. Мына жерде СО2-ні жаза салайық, күкірт бізде 4 валентті, ал оттегіміз бізде 2 валентті. 4 пен 2, 2 деген санға қысқарады. 4-ті 2-ге бөлетін болсам 2 болады, 2-ні 2-ге бөлетін болсам 1 болады. Сонда бізде СО2 деген формула шығып тұр.
Келесін қараймыз. Көміртек бізде 4-ші топта орналасқан. Міне тұр бізде көміртек. Сондықтан көміртектің валенттілігі 4 болады. 4 деп жазып қоямын. Ал сутек тұрақты 1 валенттілікті көрсетеді. Сондықтан былай болады. Мына 4 ол сутекке барады, ал сутектің 1-і көміртекке жазылмайды. Келесі фосфор деген элементіміз 5-ші топта орналасқан. Сондықтан оның валенттілігі 5-ке тең, ал оттегіміз бізде эквивалентті. Екеуі қарама-қарсы бағытта жазылады. Сонда P2O5 деген формула шығады. Келесі оқушылар, егер де сіздер мына жақта элементтер валенттіліктерін анықтауға шатасатын болсаңыздар, бізде Менделеев кестесінің артында ергіштік кестесі деген бар. Қазір көрсетемін. Так, менің кітабым қайда кетті? Міне, Менделеев кестесінің артында ергіштік кесте бар. Осыны көрсеңіздер, жоғары жағында әрбір элементтің валенттіліктері берілген. Яғни мына жақта 2 плюс деп отырған, 2 валентті деген сөз. Плюс деп жазылып тұрғандар, олар бізде 1 валентті деген сөз. Міне осы жерден анықтасаңыздар болады оқушылар. Сондықтан біз барлығын валенттіліктерін солай жазуымыз керек. Ол жерде нақты валенттіліктері берілген. Келесі бізде хром. Хромды дәл солай мына Менделеев кестесінің артын ашып көріңіздер. Хром бізде неше валентті? Осы жерден көрсеңіздер болады. Ол 3 плюс деп тұр, яғни оның валенттілігі 3 деген сөз. Сондықтан мен барамда хромның жоғары жағына 3 валентті деп жазсам болады. Ал оттегіміз тұрақты эквиваленттілікті көрсетеді. Енді ойланыңыздар. 2 мен 3 қысқара ма? Қысқармайды, сондықтан екеуі қарама-қарсы бағытта жазылады. Сонда хром 2 O3 деген формула дайын болады. Келесі бізде никеліміз эквивалентті, және де оттегіміз эквивалентті. Екеуі де эквивалентті болғандықтан 2 мен 2 деген санға қысқарады. Екеуі де 1 болады. 1 болғандықтан 1 бізде жазылмайды. Келесі литий деген элементті қарастырамыз. Литийіміз мінекей бізде 1-ші топта орналасқан, сондықтан литийдің валенттілігі 1 деген сөз. Сондықтан мен жоғары жағына 1 валентті деп жазып қоямын. Ал сутегіміз тұрақты 1 валенттілікті көрсетеді. Сонда литий гидридінің формуласы мына жақтан шығып тұр. Келесі бізде темір. Темірдің эквивалентті оксиді де бар, темірдің 3 валентті оксиді де болады оқушылар. Енді біз эквивалентті болатын болса, индексі қалай жазылады? Оттегіміз тұрақты 2 болады. Екеуі де 2 болғандықтан, ол 2 деген санға қысқарады. 2-ні 2-ке бөлетін болсақ 1 болады, мына жақта 1 болады. Сондықтан біз 1-ді жазбасақ та болады. Келесі соңғы формулада бізде теміріміз 3 валентті, ал оттегіміз тұрақты эквивалентті. 2 мен 3 бізде қысқармайды, сондықтан екеуін қарама-қарсы бағытта жазамыз. Мұндағы 2-ні темірдің астына жазам, ал темірдің үшін мұндағы оттектің астына жаза қоямын. Болды, бізде формула дайын. Оқушылар, біз формулаларды осылай жазамыз. Сосын молекула күйінде жазылатын бізде 7 элемент бар. Ол бізде N2, O2, фтор 2, бром 2, сосын бізде йод 2, сосын хлор 2 болады, және де сутек 2. Міне осы 7 элемент жазып алыңыздар. Қалған элементтердің барлығы жайзат күйінде жазылады. Мысалы, калий, натрий, немесе кальций деген сияқты. Тек қана осы 7 элемент жайзат күйінде осылай 2 деген индекспен міндетті түрде жазылады. Енді біз индекс пен коэффициент деген ұғымға тоқталып өтейік. Индекс деп отырамыз, мысалы H3PO4 берілген. Алдында тұратын сан болса, яғни сол жағында ол бізде коэффициент болып табылады. Ал оң жағында кішкентай ғана санмен жазылатын болса, бұлар бізде индекс. Сонда бізде 3 деген индекс бар екен, және де мына жақта 4 деген индекс бар екен. Сонымен оқушылар, біздің сабағымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде қоя берсеңіздер болады.